Оқушылар сарайының қабырғасында ойы озық, білімі жүйрік ұл-қыздар арасында хакатон сайысы бастау алды. Облыстық деңгейдегі жарыс балалар күніне орай ұйымдастырылып отыр. Ереже бойынша жастарға тапсырма беріледі. Бұл жолғы міндет төтенше жағдай кезінде халықты жедел хабардар ету. Мұнымен аяқталмайды. Бақ сынаушылар тілсіз жау жайлы ақпар беретін ойын құрастырып, ұялы телефонға жүктеу керек. Дәстүрлі шараға Мағжан Жұмабаев атындағы жоғары колледжінің студенті Иван Пухов жыл сайын қатысады. Уже неоднократно участвовал в хакатонах и қатысқан сайын жүлделі орындарға ие болам. Берілген тапсырма өте қызықты дегім келеді. Ойлау қабілетін жақсартады. Біз әзірлейтін туынды адамдарға зор септігін тигізеді деген ойдамын. Өзім болашақ бағдарламашымын. Сәлден соң жарыста басталып кетті. Білгірлер қолдарына ноутбуктарын алып іске көшті. Сайыс 2 күнге созылады. 60 қатысушы немесе 30 команда бақ сынауда. Бұл жерде мектеп оқушылары да бар, сонымен қатар интеллектуалды мектептердің, сонымен қатар студенттер де бар. Бұл жерде жас мәніне ешқандай шектеулер жоқ. Ары қарай өрістету және оны ары қарай дамыту іс-шараларын ұйымдастыратын боламыз. Жеңістің биік шыңынан көрінген жеңімпаздарға 350, екінші орынға 150 мың теңге беріледі, ал үздік үштікті түйіндеген ұжымға 100 мың теңге табыс етіледі. Гүлден Сембаев, Олег Косинов, МТРК.